Дәуіт қаяққа кетіп қалды? Жоқ болып кетті. Дәуіт, Дәуіт, ай! Дәуіт, Дәуіт. Ал, ойбай. Әшіңкөш, әшіңкөш. Түсірмей қалды ғой мынау. Құлпынайдың осындай шөптерінен тазалау керек, жабайы шөптерден. Құлпынай теріп жүріп өйстіп тазалаймыз. Құлпынайды өсіру де оңай емес. Иә, мынандай шөптердің тамырымен алмаса өсіп кете береді. Тазалап отыру керек бәрін. Мына көмекші қыздар, Ясина деген, Арайка деген шөптер мыналар. Мына шөп қамыс шөп. Тамырымен жумасаң осы. Мына шөптерді өсіп кете береді. Мына мұрттап жатыр. Құлпынайлар мұрттап, мұрттап мынандай болып көбейе береді. Негізі мұртын жұлып тастау керек. Не дейсің, қызым, е? Отыз ба? Болмай жатырмын ғой сол. Мына қарсы тазалау керек қой жан жағындағыларын. Құлпынайды өсірмей қояды, а то сосын құлпынай өспей қалады. Құлпынайдың тамырларын жеп қояды мынандай шөптер. Әсіресе мына шөп, қамыс шөп дейді бұны. Қамыс шөп. Мынау да тамырымен жұлу керек оны. Бекасыл кетіп қалды ма? Бекасыл ағаң кетіп қалды ма? Шеуірік жүзім. Су құймасаң, өспей қалады. Мынау мята өсіп жатыр. Мята иісі күшті, мята. Арасына өйстіп отыру керек сол. Мынау не тал екен? Мне кажется, осы сирень ба. Бір тал көбейіп жатыр, өсіп жатыр, өсіп жатыр. Ана жерге де, мына жерге де шауып тастаса қайтып шығып жатыр ғой. Мыналардың бәрін тазалау керек. Қол тиген адам тазалайды. Жейтін адам тазалайды. Я, Ясина, я? Қазір тез-тез болады мамасы. Ән. Болды ғой. Тағы құлпынайлар терейік. Анау жақтағының құлпынайды. Жуып-жуып жейміз, кел.